Германия канцлера Ангела Меркер Берлиндегі қайғылы оқығаны ланкестік әрекет деп атады. Естеріңізде болса, кеше әлдегім рождестволық жәрменкеге келген жұртты жүк көлігімен қаққан еді. Салдарынан 12 адам ажал құшып, тағы 50-ге жуығы жараланды. Жүргізуші оқиға орнынан із суытқанымен көп ұзамай қолға түсті. Қаскөй 23 жастағы Пәкістан азаматы болып шықты. Алдын ала мәлімет бойынша ол Германияға биыл ақпанда босқын ретінде келіп, саяси баспана сұраған. Тіркеуге тұру кезінде бірнеше рет есімін өзгерткен. Ал күдікті тізгіндеген жүк көлігінің Польшадан жеткізілгені белгілі болды. Фирма басшысы оның құрылыс алаңынан ұрланғанын хабарлаған. Бірқатар ел президенттері мен үкімет басшылары құрбандардың жақындарына көңіл айтып шабуылды қатаң сынға алды. Қазір оқиғаның мән-жайын анықтаумен бас прокуратура айналысып жатыр. Қайғылы жағдайдан кейін Берлиндегі барлық рождестволық жәрменкелерде қауіпсіздік шаралары күшейтіліп, тәртіп сақшыларының саны едәуір арттырылды.